сонымен депрессия бағанағы не болды? Артынша спорт құтқарды деп жаттыңыз, соны жалғастырсақ. Депрессия деген нәрсе ол күнделікті бір нәрсені қайта-қайта қайталай бергеннен кейін кішкене шаршап қаласың ондай нәрседен. Күнде қайталана берді бір нәрсе. Иә, бір басқа бір мансабың болмағаннан кейін, басқа бір нәрсеге бет бұрмағаннан кейін, сосын өнердің несінен әйтеуір бір нәпсіңді тия алмай қалған кездер болады. Сол нәпсің тия алмағаннан кейін сен жаман нәрсеге орнасың, содан депрессия басталады, өзіңді өзің жейсің. Түбі сосын қараңғы бөлмеде жалғыз өзің қалып қалай шықтың дастан? Қалай шықтым? Спорт. Спорт. Жоқ, спорттан бұрын біріншіден. Ең бірінші көмек берген ол менің жанұям. Ол менің жанұям, анам, менің жарым, менің балашағам. Өйткені, білесіздер ма, ер азамат өзінен өзі шаршап кеткен уақытта ешнәрсеге қарағысы келмейді. Осы кезде өзімен өзі кетіп қалғысы келеді да, бірақ күнделікті сыйған сеніп отқан жарың бар, балашағың бар, анаң сенің тақымын қысып сен қайда жүрсең де сен үшін уайымдап отқан, сол кісілердің жанарындағы отты көресің де, өзіңе деген сенімді көресің де, ақыры түбінде сен егер есі дұрыс саналы азамат болатын болсаң, сен жеңіп шығасың. Жеңіп шықтыңыз ғой. Аллаға шүкір.